Президент Тоқаев бүгінгі дәуірде еңбек адамына деген құрметті күшейтуіміз керек деп қайдан қадап айтқан еді. Әсіресе бір қолымен бесік, бір қолымен әлемде әлдилеген нәзік жандылардың сан қилығы бізді күн сайын таң тамаша етеді. Жұмыс таңдамай барысты бір өзі тындырып, нардың жүгін қайыспай арқалаған аналарға қалайша бас емейсің. Бүгінгі сюжетімізге арқау болған кейіпкеріміз Шарбан Байсейітқызы. Жасы 70-ті алқымдаған әже техниканың құлағында ойнайды. Алдағы бейне материалдан толығырақ. Шарбан Байсейітқызы 51 жылдан бері жүк кранын тізгіндеп келеді. Жасы 70-ке таяған кейіпкеріміз техниканың тілін жетік меңгерген, өзі көп балалы ана, бүгінде отбасының да жұмысының да берекесін келтіріп отырған еңбек адамы. Шарбан Байсейітқызы көлік жүргізуге кішкентайынан құмартыпты, алайда бұл қызығушылық болашақта ауыр кран тізгіндішіне айналдырарын білмесе керек. Кейіпкеріміздің бұл салаға келуі де қызық. Басында мұғалім боламын деп педагогикалық институтта оқуға тапсырып түсе алмапты. Содан соң Шарбан Байсейітқызы тізімдегі бірнеше мамандықтың ішінен бірінші жазылғанына құжатын тапсыра салған екен. Арада біраз уақыт өтсе де бұл әрекетіне еш өкінбеймін. Қазір қызығын көріп отырмын дейді. 2004-тен бері қайтадан осында келген. Осы жерде жұмыс істеп жатырмын. Бұл осы жұмыс маған өте ұнайды. Өзіме қызығып істеймін жұмысты. Осы жұмысқа асығып тұрам. Жұмысқа келгім деп келгеннен кейін сол жаңағы жұмысқа беріліп, ана жаңа бізде формалар ғой, көрдіңіздер ғой, сол формалардың анаусын шығару керек, мынаусын шығару керек, барлығын реттеп беру керек, жұмыс тоқтап қалмау керек, соған сол сосын абайлап жұмыс істеу керек. 17 жасынан көлік тізгіндейтін кейіпкеріміз басында қорқыныш болғанын айтады, ал қазір темір бетон өндіретін зауытта алдыңғы қатардағы мамандардың бірі. Мекеме басшылығы оның өз ісінің нағыз шебері деп бағалайды. Біздің цехта 30 шақты адам жұмыс істейді, соның ішінде әйел баласы, 4 әйел баласы жұмыс істейді, 4-еуі де сол кран айдайды. Шарбан апамыз 50 жылдай болды жұмыс істеп жатқанына. Осы айтқанда кранның маманы десек болады, жастарға үлгі, жақсы тәрбие береді, еңбегіне адал. Барлығымыз бұл кісіні сыйлаймыз. Осының жасына жете беріңіздер дейміз. Шарбан Байсейітқызы кез келгеннің ырқына көне бермейтін кран көлігінің тілін жетік меңгеріп алған. Тұрып қалса өзі ақ жөндей береді. 18 жылдан бері осы өнеркәсіптің өркендеуіне өз үлесін қосқан кейіпкеріміз адал еңбек қана адамды шыңға шығарады дейді.